Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Bugün bizim dersimizin konusu Türk alfabesi. Сәлем достар, жағдайларыңыз қалай? Бүгінгі біздің тақырыбымыз түрік әліпбиі. Бүгінгі тақырыпта біз түрік әліппесінің барлық әріптерімен таныс боламыз. Ішінде біз білетін басқаша жазылатын ерекше әріптер бар. Олай болса достар, дәптер қаламдарыңызды алып, керек жерлерін дәптерлеріңізге жазып отыруды ұмытпаңыздар. Біз әрбір әріпке 2 мысалдан келтіреміз. Бірінші А әріпі. А деп оқылады. Мысалы, анне, ана, араба, көлік. Анне, ана, араба, көлік. Келесі әріпіміз Б. Б деп оқылады. Баба, әке, бардак, стакан. Баба, әке, бардак, стакан. Даусыңызды шығарып, іштей қайталамаңыз. Даусыңызды шығарып, әрбір әріпті есіңізде сақтап қалуға тырысыңыз. Келесі әріпіміз Ж. Бұл түрік ағылшын тілін білетін болсаңыздар, ол С әріпі емес. Ол екі әріптің қосындысы ДЖ. Яғни ДЖ деген екі әріптің қосындысы. Ж деп оқылады. Мысалы, жаным, жаным деген сөз. Жұма, жұма. Жаным, жаным. Жұма, жұма. Жұма күні, қасиетті. Бұл күнде Түркия елінде қасиетті күн болып саналады. Көптеген ер адамдар жұма намазын оқиды. Келесі әріпіміз Ч. Орыс тіліндегі чемодан, чай деген сөздегі Ч әріпі. Мысалы, чичек, гүл. Чичек, гүл. Чай, шай. Чай, шай. Келесі Д әріпі. Д деп оқылады. Мысалы, деде, ата. Деде, ата. Келесі сөзіміз қызықты сөз дурак. Дурак бұл түрік тілінде аялдама деген мағынаны білдіреді. Достар, енді бізде бірнеше сөз пайда болды. Ана бар, әке бар, ата бар. Олай болса сөз тіркестерін бірге құрастырайық. Жаным, анне. Жаным, баба. Жаным, деде. Не деген сөз? Жаным, ана. Жаным, әке. Жаным, ата. Осылай жақындарымызды еркелетеміз. Әріпі. Бұл әріпті қазақ тіліндегідей Е деп оқымайсыз. Өйткені ол өте дөрекі естіліп кетеді. Бұны сіз деп оқисыз. Мысалы, экмек, нан. Экмек, нан. Элма, алма. Элма, алма. Сосын түрік тілінде evet деген сөз бар. Ол сөз я деген жауапты білдіреді. Соны біз evet деп оқымаймыз. Evet, яғни деп оқылады екен. Келесі Ф әріпі. Ф болып оқылады. Мысалы, фильм. Фильм болып аударылады. Фабрика. Ол сөзде фабрика. Г әріпі. Г әріпі Г, қазақшада. Мысалы, геми, кеме. Gün, күн. Геми, кеме. Gün, күн. Ал енді достар, мына әріпке назар аударайық. Бұл ерекше әріп, йумшак Г деп айтылады. Бұл әріп түрік тілінде жеке өзі ешқандай дыбыс бермейді. Бірақ қасындағы сөзбен тіркескен кезде алдындағы дауысты дыбысты созып айтады. Мысалы, ач. Көрдіңіз ба? Алдында тұрған А әріпін созасыз. Ач. Ағаш. Келесі сөз. Ине. Ине. Ине деген сөз. Байқағаныңыздай, қазақ тілі мен түрік тілінде ұқсас сөздер көп. Ағаш, ағаш болып аударылады.
ине болып аударылады екен. Келесі әрпіміз Х әрпі жұмсақ айтылады. Мысалы, хош келдіңіз, қош келдіңіз, хош келдіңіз, қош келдіңіз. Ағылшынша welcome. Жауап ретінде хош бұлдық деп жауап бересіз. Яғни бұл сөзді Түркияда өте көп айтады. Сіз магазинге кірсеңіз де, қонаққа барсаңыз да, барлығы сізге хош келдіңіз деп жатады. Жақсы келдіңіз, жақсы жерге келдіңіз деген мағынада. Ал сіз жауап ретінде, жақсы жерді таптым, хош бұлдық деп жауап бересіз. Келесі сөз хава, ауа райы деген сөз. Достар, тағы да назарларыңызға мына әріпті ұсынамын. Бұл әріп ағылшын тіліндегі I әрпіне ұқсайды, бірақ төбесінде нүктесі ноқаты болмайды. Ноқаты болмаса, бұл әріпі. Қазақ тіліндегі Мысалы, ылық, жылы деген сөз. Ылық, жылы. Даусыңызды шығарып, менімен бірге қайталаңыз. Ылық, жылы. Келесі әріп. Тура әрпіне ұқсайды, бірақ бұл I әріпі. Төбесінде нүктесі болса, бұл әріп I деп оқылады. Мысалы, инсан, адам, Ал Түркияда сізге біреу насылсыңыз десе, көбінде teşekkür ederim, iyiyim деп жатасыз, яғни рахмет, жақсымын. Осы сөзден жақсы сөзі. İyi, жақсы. İyi, жақсы. Келесі әріп Ж әрпі. Қазақ тіліндегі Ж әрпіне ұқсайды, бірақ бұл түрік тілінде көбінде сөздің соңында келеді. Мысалы, гараж, руж, помада. Гараж, руж, помада. К әрпі. Кәдімгі қазақ тіліндегі К әрпі. Мысалы, кач, қанша деген сөз. Кач, қанша. Китап, китап. Достар, тағы да бізде бірнеше жаңа сөзіміз белгілі болды. Ендеше сөз тіркестерін құрастырайық. Кач китап, қанша кітап. Ылық чай, жылы шай. И фильм, жақсы кино. Л әрпі Л болып оқылады. Мысалы, лале, тюльпан. Түркияда лале деген әйел адамның, қыз баланың есімі бар. Лале. Лира, яғни бұл түріктің ұлттық ақшасы. Лира. Ме әріпі. М болып оқылады. Мысалы, мама, каша деген сөз. Мама, каша. Бізге кашаны кім жегізеді? Мама жегізеді. Мум, свеча, немесе майшам. Мум, свеча, немесе майшам. Не әрпі. Н болып оқылады. Мысалы, нене, әже. Нар, анар. О әрпі. А болып оқылмайды, ағылшын тіліндегідей. Басқа әріп бұл өзгеріп кетпейді. О болып оқылады. Түркияда қазақ тілі секілді әріп қалай жазылса, солай оқылады. Ода, бөлме. Окул, оқу орны, мектеп. Оқу орны, мектеп, яғни окул деп айтылады. Достар, менімен бірге қайталап отыруды, әріптерді жазып алып отыруды ұмытпаңыздар. О әріпі. О әріпіне ұқсайды. Төбесінде екі нүктесі болса, бұл әріп қазақ тіліндегі О әріпіне сәйкес келеді. Мысалы, öğretmen, мұғалім. Öğrenci, оқушы. Достар, байқағаныңыздай мына юмшак кені көріп тұрсыздар ғой. Осы юмшак ке алдындағы әріпті созып айтады. Öğrenci деген секілді. Келесі әрпіміз П әрпі. П болып оқылады. Мысалы, пара, ақша деген сөз. Пара, ақша. Пейнир, ірімшік.
пейнир, ірімшік. Р әрпі р болып оқылады. Мысалы, радио деген сөз. Ренг, түс. Мысалға, арабанеринг, көліктің түсі қандай? Арабанеринг, көліктің түсі қандай? Келесі әріппен таныс болақ. С әріпі с болып оқылады. Мысалы, сағат. Сүт болып бірдей айтылады екен. Келесі әріпіміз ш деген әріп. Мысалы, менің есімім Шолпан. Осы әріппен жазылады. Шанс, мүмкіндік деген сөз. Шанс, мүмкіндік немесе сәттілік деген сөз. Шиша немесе бөтелке. Шиша немесе бөтелке. Келесі әрпіміз т әрпі. Т болып оқылады. Мысалы, татылы, тәтті. Табак, тәрелке. Достар, біздің жаңа сөздерімізбен тағы да сөз тіркестерін бірге құрастырайық. Татылы сүт, тәтті сүт. Қанша сағат? Қанша сағат? Мысалы, түрік тілін оқуға қанша сағатыңыз кетеді? Қанша сағат? Қанша табак? Қанша тәрелке? Қанша табак? Қанша тәрелке? Келесі әріпіміз у әріпі у болып оқылады. Мысалы, учак, пышақ. Учак, пышақ. Uzun, ұзын. Келесі әріпіміз уға ұқсайды. Төбесінде 2 нүктесі болса, бұл әріпі. Мысалы, қазақ тілінде бар ғой. Үзім, жүзім деген сөз. Үзгін, мұңлы. В әріпі. Орыс тіліндегі в, вагон дегенде в әріпі. Мысалы, бар. Вишне, шие. Ваза. Бар. Вишне, шие. Ваза. Е әріпі. Е деп оқылады. Мысалы, емек, тамақ. Юмырта, жұмыртқа. Достар, келесі әрпіміз, соңғы әрпіміз з болып оқылады. Мысалы, зафер. Бұл Түркияда ер адамның аты. Зафер, жеңіс деген мағынаны береді. Зәнгин, бай. Достар, тағы да бізде сөз тіркестерін құрастырсақ, үзгін қыз, мұңлы қыз. Вишне var, шие бар. Öğretmen yorgun. Öğretmen деген бізде мұғалім, yorgun деген шаршаңқы. Яғни, оқытушымыз шаршап тұр. Достар, осылайша сіздерге барлық әріптер түсінікті болды деп ойлаймын. Менің сабағымды қолдау мақсатында төмендегі подписаться батырмасын басып тіркеліңіз. Және де лайк басып қолдау көрсетсеңіз, мен сізге разы болар едім. Және де кез келген сұрақтарыңызды комментарийге жазып қалдыруыңызға болады. Мен әрбір сұраққа жауап беруге қуаныштымын. Сіздермен бірге болған Шолпан Асылбекқызы. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Сау болыңыз. Күле-күле.